Мемлекет бұл жыл соңына дейін ауыл шаруашылығында пайдаланылмайтын және заңнаманы бұза отырып берілген 5 миллион гектар алқапты қайтаруды жоспарлап отыр. Жыл басынан бастап 10 тамызға дейін ауыл шаруашылығы министрлігінің ақпараты бойынша комиссия 1 миллион 119 мың гектар жерді қайтарып алды. Облыстық ведомствоаралық топтың ақпараты бойынша жыл басынан бері 140 мың 200 гектар алаңда 380 жүргізілді. 80 мың гектар алқапта 22 заң бұзушылық анықталды. 59 мыңға жуық гектар мемлекеттің меншігіне қайтарылды. Также из земель запаса. Сондай-ақ божатқан жерлерден Андреевка, Сокологоровка, Новоселовка, Мақырауылдарына жалпы ауданы 857 гектар алқап жері мал жаюға берілді. Бұдан басқа ауданың 11 ауылдық округінде негізгі шаруашылықтармен 40 мыңнан астам жерді жайылымға пайдалану үшін меморандумдарға қол қойылды. Өз еркімен жерді қайтару бойынша жұмыстар жалғасуда және тұрақты бақылауға алынған.